жетісу облысында сыбайлас Шемқорлық тәуекелдер картасы бойынша 2024 жылдың 3 төртінші жылдың үшінші атқарылған жұмыс нәтижелері талқыланды жалпы карта 9 саланы қамтиды әлеуметтік сала бойынша мансап орталығының жобалары шеңберінде еңбек қызметін тоқтатқан адамдарға жалақы аудару фактілері бір айда атқарылған жұмыс үшін тұлғалардың есепшотына бірнеше рет қаражат аудару анықталды сондай ақ қысқа мерзімді кәсіптік оқудан өткен адамдарды жұмысқа орналастырмау фактілері кездесті ұсынымдарды осындай үшін мемлекет бюджетіне негізсіз төлеген 4 миллион теңге өтелді ал бизнеске жол жобасы аясында ші тоқсанда екі жүз жеті кәсіпкердің құқықтары қорғалды в рамках системы единого окна государственных закупок жетісу облысы бойынша мемлекеттік сатып алудың бірыңғай терезесі жүйесі шеңберінде мемлекеттік сатып алудың күнделікті мониторингін жүргіземіз біз барлық мемлекеттік және квазимемлекеттік секторларда сатып алынатын тауарлардың бағасын көтерудің қырық тоғыз фактісін болдырмауға қол жеткіздік үнемделген барлық қаражат тоғыз миллион теңгеден асады